Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте керемет оливье салатының рецептімен бөлісетін боламын. Каналға тіркеліп, видеоны толықтай көріңіздер. Менің оливье салатымның ең бір ерекшелігі, ол бізде қазымен дайындайтын боламыз. Қазымен дайындап көріңіздер, өте дәмді болады. Бізге керек өнімдер міне мен турап дайындап алдым. Енді бір-бірлеп ыдысымызға салып, араластыра отырып дайындайтын боламыз. Ең алдымен картопымызды саламыз, төрт бұрыштырып турап аламыз. Одан кейін сәбізімізді саламыз. Жасыл бұршағымызды салып, тұздалған қиярымызды, одан кейін қазымызды және пиязымызды ұсақтап туралған пияз қосып, мен жұмыртқаны үкіштен өткіздім. Турауларыңызға да болады. Неке үлкен ыдысқа салып, майонез қосып, тұз бен бұрышын сала отырып, дәміне қарай араластырамыз. Өте дәмді болады, қыздар, жасап көріңіздер. Колбасадан көрі қазымен өте керемет болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Мінекей біздің салаттарымыз дайын болды. Ас болсын.